Жамбыл облысында егін ору науқаны басталды. Биыл өңірде 254489 гектар жерге дақыл себілген. Қажетті жанар-жағар май мен техника алдын ала дайындалғандықтан науқан белгіленген мерзімде басталды. Жергілікті дихандар өнімді дер кезінде жинап алу үшін барын салуда. Біздің тілшілерімізде егін орағы қызу жүріп жатқан алқапта жүр. Әулиеата өңіріндегі әріптесім Руслан Бақытбекұлы тікелей қосылымға шығуға дайын тұр. Руслан, қайырлы күн, сонымен егістіктегі еңбек қалай жүріп жатыр екен? Армысыздар, Эльвира, 40 градус ыстыққа қарамастан, мұнда жұмыс қызу жүріп жатыр. Біз таңғы сағат 7-де алқапқа келсек, мұндағы жұмысшылар тапа-тал түсте не істеп жүрсіңдер дейді бізге. Жергілікті диқандар биылғы науқанға ерекше ықыласпен кіріскен. Биыл өңірдегі ауыл шаруашылығындағы егіс алқаптары 620 мың гектарға жуықтады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 26,2 мың гектарға көп. Сонымен қатар жаздық арпа 140 мың, күздік бидай 107,6 мың гектар жерге егілген. Өткен жылы ауарай қолайлы болып, жергілікті диқандар орта есеппен 24,15 центнерге дейін өнім жинады. Тіпті кейбір шаруа қожалықтар өнімділікті 40-45 центнерге дейін жеткізіп, 10 жылда болмаған көрсеткішке қол жеткізген болатын. Биыл көктемнің кеш шығуына байланысты өнім былтырғыға қарағанда аздау, дегенмен гектарынан 21-22 центнер алу жоспарланып отыр. Мамандар бұл жаман көрсеткіш емес дейді. Жалпы науқан басталғалы егістіктерде мыңдаған адам еңбекке тартылған. Қажетті техникалар мен қосалқы құрал жабдықтардың басым бөлігі жаңартылған. Былтыр бұл бағытта 2 миллиардтан астам қаражат жұмсалып, 266 бірлік жаңа ауыл шаруашылығы техникалары сатып алынса, биыл тағы әртүрлі бағыттағы 140 жаңа техника келінді. Бұл бірінші кезекте еңбек өнімділігін еселеп, өнімді қалдықсыз шашпай төкпей жинап алуға мүмкіндік береді. Жалпы биыл көктемгі күзгі жазғы дала жұмыстарына үкімет тарапынан 30,5 мың тонна арзандатылған дизель отыны бөлінген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 10%-ға көп. Сонымен қатар бұл оның бағасы 140-150 теңгеден босатылып жатса, осы бағытта еңбектеніп жатқан шаруа қожалықтар үшін 125 теңгеден сатылып жатыр. Міне, жамбылдық диқаншылар осындай тіршілік жасап жатыр, Эльвира. Тізгінді өзіңізге қайтарам. Ақпарыңыз үшін рахмет. Әулиеата өңірінде қарқын алған егін ору науқанының өту барысы жайлы әріптесім Руслан Бақытбекұлы тікелей байланысқа шығып баяндаған болатын.